Свет өшіріп жүрмейсің ба? Я, соның бәрін айту керек па? Су уже нерде тұр ғой, нерде тұр? Қандай су? Өшіріңдер. Суды өшір. Ей, адам жоқ, ұйықтап жатамыз. Су болса, батпақ, су өшірмейсің ба суыңды? Жан. Ей, оныңды сәл-сәл басып сөйлеші. Жарайды, жеңеше, кешіріңіз. Өзі суды өшірмейді, постоянно ағызып қояды суды. Қандай су? Қандай затон? Біз бірінші этажда тұрамыз ғой. Дұрыс қой, мен подвалда тұрамын ғой. Подвалда тұратынымды айтқызамын сол елге. Бұл тонау қалтаңдағы сотка-потка бәрін шығар бауырым, а то құлағыңнан айырыласың. Мә, сотка. Бұл саған аз болады, мә тағы саған бір сотка. Ей, қалай беріп жатсың? И мә саған тағы бір сотка. Ей, қалай беріп жатсың? Айт маған ақша. И мә плюс бонус шемишка саған. Шемишке? Маған пісте керек. Айт, қалай беріп жатсың? Айт, десе. Короче, аласың. Қазақстанның отандық Айва деген компания бар. Соған кірде жұмыс жаса. Ұлдана деген апам бар, соған жазасың, астында номер. Уақытым жоқ, қарызым көп, сатып матып жүретін уақытым жоқ, қарызым. Ешқандай да сатпайсың, ешқандай да алмайсың. Қойшы. Иә. Қалай ол? Кәдімгідей ақша былай көмілесің ақшаға. Бар, кет аяққа. Болды. Былай көмілесің ақшаға. Бар, кет аяққа. Болды. Проблема жоқ. Қарыз қылған ақшаны қайтар. Қайтарам аға, кешіріңіз, қайтарам, қайтарам. Кешіріңіз. Сен емес екенсің ғой. Я суық қар ұстап аласың. Жылы бол. Ұлдана деген бе де? Құрметті көрермендер, біздің ауданымызға егілген барлық гүлдерді біреу жеп жүр дейді. Біз бүгін соны табуымыз керек. Таптым уже, кеттік жүр, қара, жүр, жүр. Не қылып жеп жүрсің мына гүлдердің барлығын, а? Ей, я бергеш қоя бермей, бергеш. Ұят емес пе гүл жеп жүргенің, а? Ұят емес? Қойса ұра бермей. Не болды, не? Сәке ғой. Ассалаумағалейкум, Сәке. Уағалейкум ассалам, қалайсыздар? Ана үкіметтен бөлінген ақшаны мен жей алмай, жей алмаған соң гүлдей жеп жүрмін ғой мен қазір. Қазан деген каталог болып кетті. Ұят емес па, Сәке, мынау? Хотя бы нан қосып жемейсіз ба? Әзілдейсіңдер. Е, мен кет. Қаға, Сәке. Асфальт жеп. Айтпақшы. Большие. Жиі, короче, жақында Рауан туған күн келатыр. Шайқас бір отырыс болсыншы. Шайқас? Иә. Клубқа бармадық па одан да? Клубқа? Болмайды, клубе. Болмайды. Басқа қайқа барамыз? Караокеге барайық онда. Болмайды караоке. Короче, жеге былай жасайықшы. Короче, үш машина шығар, сен, сен, сен. Үш машина. Қаланың қақ ортасы жол жауып алып жүрмейміз ба? Главное, үйде отырмауым керек қой мен, жігіттер. Бала деген үйде отыру керек. Туған күніңмен бала. Бақытты бол. Ата-анаңның үмітін ақта бала. Рахмет, папа. Алла, ау, брат. Айналайын, балам мен ғой, Сәлем апаң. Туған күніңмен бақытты бол. Рахмет, Сәлем апа. Папа кеттік. Жігіттер, мына сабаққа келмей кеттіңдер, сен тірлік, тірлік деп біттіңдер ғой сен. Ештеңе жоқ. Ойлашы, Рауан бар ғой, анау сыныптағы несібелімен неден кетті, желіп жатыр. Құрметті Рауан, сіз несібеліні сүйесіз ба? Фу, жігіттер, не айтып жатсың? Бастарыңа қайтсын, не айтып жатсың? Қайдағы несібелімен жүріп, өле алмай жүр десең. Осы сен класста пәтір гүлді жақсы көресің, иә? Шекзат, ассалаумағалейкум. Вот осылардың қыздары әдемі, әдемі. Ой, қайдағы фу, Отыр құнан ғой бар ғой. Вообще оны айт. Мә, сендер несібелі әджара гүжі ғой. Несібелі? Оның жігіті бар, Рауан. Құдай сақтасын. Біздің класста Азамат бар ғой. Сонымен жүре алмайсың. Негізі әде оқитын Ақсұлтан бар емес пе? Сол енді әдемі. Я нормально бір өзі. Ты чё, рамсы попутали, что ли, а? Мынау бір өзі келіп не әңгіме айтты бізге? Жоқ, қалай бір өзің келіп тұрсың? Осы кезде төртеу келіп тұрмыз, білесің ба? Мен бауырларым невидимка так. Невидимка? Антонио. Все, все, братан. Все, Антонио, орнына тұр. Красавчик. Таса, атпай ақ қойыңдар, ей. Таса, атпай ақ қой. Антонио, атпа деймін, таста қаруыңды. Сен не сөзге түсінбейсің ба, Антонио? Ей! Ей! Ей, басқа әңгімелерің бар ма не, а? Жоқ, жоқ, братан. Сен онда, Мазия. Кетіңіз, жігіттер. Жүр. Мен саған ескерттім ғой. Оқымай, оқымайды тыңдама дедім. Енді өзіңнен көр. Жабайылған ше. Сендегі зажигалка жоқ па, брат? Бля, енді сен әлде тас қашаймыз ба, тас? Сен бүйтші. Магазинге баршы. Алып келдің ба спичка? Берсей. Зачем, зачем? Спичкеден емес, бензиннен екен ғой. Көрдіңіз ғой, құрметті достар, Қазақстанның бензинінің сапасы.